Армысыздар, құрметті зиялы қауым. Әлемдік аренада бой көтеріп, еліміздің мерейін асқақтатып жүрген спортшылар, әлем чемпиондары және бапкерлер, парасат ордасы ұлттық кітапханасына қош келдіңіздер. Мынау еліміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен және Кеңес одағының батыры, армия генералы, халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетов атындағы Сағадат Батыр спорт клубының ұйымдастыруымен рух тәрбиесі Жеңіс кепілі атты шараға жиналып отырмыз. Яғни бүгінгі шарамыздың жүргізетін Кеңес одағының осы Нұрмағамбетов атындағы Сағадат Батыр спорт клубының негізін қалаушы бас бапкері Нұрсұлтан орынбасары. Сөз кезегі өзіңізде, нұреке. Құрметті қонақтар, құрметті Омарәлі аға. Жалпы енді бүгінгі кездесудің мақсаты осы, енді өздеріңіз білесіздер, біздің осы жақта жиналған спортшылардың барлығы, олар әлемдік аренада бой көтеріп, жарыстарға шығып жүрген спортшылар, сонымен қатар шәкірт тәрбиелеп жүрген бапкерлер. Мақсаты осы, енді алдағы уақытта үлкен жарыстарда спортшы чемпион болу үшін оған міндетті түрде рух керек, рухы мықты спортшы ғана чемпион болады деген осындай тақырыпта осы Омарәлі ағамызбен кездесу. Енді Омарәлі ағамыз ол абайтанушы, филология ғылымдарының кандидаты, қарекет жақсы және махаббатсыз дүние дос кітаптарының авторы, және сонымен қатар бүгін бізге қонаққа келіп отқан Қазақстан Республикасының құрметті спорт қайраткері, жекпе-жек өнерінің халықаралық маманы, Қазақстан Республикасының джиу-джитсу қауымдастығының аға жаттықтырушысы, сонымен қатар мына каратэ, джиу-джитсу, грэпплингтен әлем, Еуропа, Азия ксро чемпионы, халықаралық тәжірибедегі спорт шебері Әшім Қали ағамыз. Енді бірінші осы тақырыбымызға байланысты рух тәрбиесі, жеңіс кепілі туралы осында спортшылар, бапкерлер жалпы өздеріңізде сұхбат барысында, осы кездесу барысында өз ойларыңызды айтып, сұрақтарыңызды қойып отырсаңыздар болады. Енді кішігірім спортшылармен таныстырып өтейін. Бұл жақта енді Сағадат Батыр спорт клубында 240-тан аса спортшы бар. Мына жақта бапкерлер және өзіміздің осы джиу-джитсудан екі дүркін әлем чемпионы Жібек Құлымбетова, джиу-джитсудан әлем чемпионы, спорт шебері джиу-джитсудан Сағадат Батыр спорт клубының бапкері Самат Айтпамбет, джиу-джитсудан бапкерлер Диас Қанайбеков, Елжан Жұмаділ және біздің осы Сағадат Батыр спорт клубының жаңағы баспасөз хатшысы, Бақытты болашақ қорының директоры Назерке Еркебаева, және мына жақта бапкер балалар Ермахан Сағидоллаев, спортшы Сырым, және осы біздің кітапхананың қызметкерлері Жанар Алпысбайқызы жетекшісі. Өте жақсы. Енді бірінші осы тақырыпқа байланысты, жалпы спортшы, енді біреулер айтады спортшы жеңіліс табады ғой, енді спорт тақырыбында болатын болғандықтан енді бірден тақырыптан бастайық. Спортшы жеңіліс табады кейде айтып жатады, мысалға халық айтып жатады, тренерлер айтады физика жетпей қалды дейді. Кейде айтып жатады техника жетпей қалды дейді, физикасы мықты екен техникасы. Бірақ кейбір жағдайда техникасы физикасы да бірдей болып жатқан жағдайда кейде айтып жатады рухы жетпей қалды. Бір мынау соңғы концовкада дейді ғой, соңғы минутта есе жіберіп қояды жалпы. Сондықтан мен ойымша бұл рух тәрбиесі, рухы мықты спортшы ғана чемпион болады. Осындай олимпиада чемпиондарына өздеріңіз білесіздер, мысалға ресей спортшысы бар дзюдо күресінен, қолын сындырып алады да финалдық кездесуде сол сынған қолымен бір қолымен, мұндай көп кездеседі, мысалы жекпе-жекте де бір қолымен жекпе-жек, өйткені бұл жақта елдің намысы, елдің атынан шығып отқаннан кейін қазақтың атын көк туын желбірету мақсатында, мысалы біздің де спортшылар осындайға барып жатады. Бұндайға бару әрине ол рухы мықты спортшы ғана барады. Сондықтан өзіміз осы спортшыға жалпы рух қаншалықты керек, жалпы рух тәрбиесімен қалай айналысса болады, осы туралы айта кетсеңіз. Ассалаумағалейкум, алейкум, құрметті спортшылар, құрметті бапкерлер, осы сұхбатқа алтын уақыттарыңызды келіп қатысушы көз қарақты тыңдарман. Жалпы әңгіменің басы адамның өзінің неден тұратындығынан бастайық. Абай атамыз айтады, адам баласы дейді дүниеге екі түрлі мінезбен келеді дейді. Біреу ішсем, жесем, ұйықтасам дейді, бұл дененің құмарлықтары дейді, тәннің құмарлықтары. Екіншісі көрсем, білсем, бұл жанның құмарлықтары дейді. Сонда адам негізі жан мен тәннен тұрады екен. Енді сол Абай атамыз айтады, сол тән дейді, яғни ішсем, жесем, ұйықтасам, бұл
жанның мейманханасы дейді. Мейманхана деген сөзде үлкен мағына бар. Бұл қазіргі бізде отель деп жүрміз, я гостиница деп жүрміз. Яғни уақытша мекен. Уақытша мекен. 70-80 ба 100 ба белгілі бір уақыттан кейін сол жан өзінің мейманханасын тастап басқа сапарға кетеді. Ахиреттік мәңгілік сапарына кетеді. Сонда Абай атамыз айтады, егер де біз тәнге дейді, яғни жанның мейманханасына ішсем десем ұйықтасам деп бермесек, ол жанға мейманхана болуға жарамайды дейді. Енді спорт деген нәрсе, ол осы қайсына жатады деген сұрақ туады ғой көбінесе. Көбісі ойлайды адамның ол тәнінің ғана құмарлықтары деп. Бұл жерде үлкен бір түсінбеушілік, үстірттік бар. Неге? Өйткені жан мен тән егіз, адамның егіз. Тән жансыз, жан тәнсіз өмір сүре алмайды. Енді спорт қайсына жатады деген кезде әрине біз спортпен айналысқан кезде физическая культура деген сөз бар, иә, орыстарда физическая культура дейді. Физика деп көбінесе біз нені айтамыз, денені айтамыз, иә, физиус деген. Ал енді гректердің жаңағы оригиналынан оқитын Хайдегер деген, Мартин Хайдегер философ айтады, физиус деген гректерде дейді, ол тек қана табиғат емес дейді. Физиус деген жалпы барша баршылық дейді. Барша баршылық. Осы жаратылғандардың бәрін гректер физиус деген екен. Соған қарағанда ол біздің физика тек қана тәнмен шектеледі десек, онда біз кішкене осы мәселеге тереңдей қоймағанымыздың белгісі болып табылады. Енді жан мен тәннің осындай екеуінің арпалысы ғой, енді екеуі. Енді жан көбінесе тәннің қамын ойлайды. Неге? Өйткені айтады, аштық, ыстық, суықтан сақтау үшін. Неге? Өйткені жан біліп отыр, егер тәнге тамақ бермесе, тәнге дұрыстап күтпесе, иә, тән жанға мейманхана болмайтындықтан жан белгілі мөлшерде тәннің қамын ойлауға мәжбүр. Бірақ тәннің бір несі бар, мінезі бар, ол тән тойымсыз. Егер оған берсең, ол бере бер дейді. Бере бер, бере бер, бере бер. Әгі Абайда да ғой, тән сүйгенін бермесе, тән сүйгенін бермесе жан шыдамас жан ашыр. Бере берсең бер десе, үміт етер таласып дейді. Қазіргі кездегі үлкен проблемалар осы тәннің шексіз құмарлықтарына адам шарасыз болып қалды тәннің алдында. Спорт не үшін керек дегенде, спорт тәнді шектеудің тән тәрбиесі. Мысалы, егер сіз тәнді тыңдасаңыз, тән мысалы тренировкаға барсы келмейді, мысалы тән айтады, мысалы ұйықта дейді, иә, ұйқындағандар қайтесің, сол арпалысып терлеп жаныңды қинап қайтесің дейді. Мысалы ол тәннің әңгімесі. Сонда егер тәннің әңгімесін тыңдасаңыз, онда спорт жоқ, онда жатып ішер жалқаулық, осыдан келіп туындайтын неше түрлі кеселдер. Немесе тән айтады, одында жаңағы YouTube каналға кіріп ал да, виртуал әлемге кіріп отыр, жан рахат, иә. Сонда өзің жаңағыдай, өзің геройсың, өзің Ван Дам боласың, өзің Брюс Лиге айналасың, дұрыс па? Бұл бәрі тәннің әңгімесі. Сонда мынау спорт деген не? Спорт деген тәнді жұмыс істету. Тән ол тәнді кәдімгідей аямай жұмысқа салу, бірақ тән тәрбиесі дейміз ғой бұны. Енді бізде тән тәрбиесі деген дене тәрбиесі деп айтады ғой негізінен, бірақ қазақша айтатын болсақ, бұны біз нәпсі тәрбиесі дейміз. Адамның өзінің екі жаны бар. Құранда Алла тағала айтады, бәрі егіз дейді адамды. Алла жалғыз, қалғанның бәрі егіз. Сол жанды адамның екеуі. Біреуі тәннің жаны, оның нәпсі дейді, тәні. Оны қазақтар ет жан дейді, түсінікті болу үшін айтайын сіздерге. Мынау сіздер күресесіздер, сол күрескен кезде қиналатын сол ет жандарыңыз. Мысалы, мына шынашағыңызға шөгір кіріп кетсе, жанымай дейсіз ғой. Сол неше қай жан ауырып отыр? Тәннің жаны ауырып, оның нәпсі дейді. Нәпс ол да жан. Деген дене. Дененің жаны. Денеде жан бар. Мысалы, денені ыстықтан, суықтан, аштықтан сақтап, мысалы мына үйді, ғимаратты жылытып тұрған батарея бар, иә, қазір қар жауды жылу беріледі. Сол сияқты денені сақтап тұрған энергиясы, оның жаны бар. Оның нәпсі дейді. Арабтар ан-нәпс жан деген мағынаны береді. Бірақ ол нәпсі тойымсыз да. Тойымсыз. Оны шектеп отырмасаң, ол сені жарға жығады. Сонда сол нәпсі тәрбиесі деген не? Мысалы сен оның бағыттап отыратын не? Нәпсіні ақыл. Ақыл айтады мысалы. Мысалы қазақ айтады, өз тойса да көз тоймайды дейді. Мысалы тамақ. Үш арсыз бар қазақта. Ұйқы арсыз, күлкі арсыз, тамақ арсыз дейді. Мысалы тамақ. Мысалы сен тойдың, бірақ көзің тоймай отырды.
Сол қазақ өз төшеді көз тоймайды. Көз деген не? Нәпсінің ұясы. Соны шектейтін ақыл деген нәрсе бар. Ақыл айтады, "Осы шен болды, тойдың ғой енді." Қазақ айтады, "Тамақ біреудікі болғанмен қарның өзіңдікі екенді ұмытпа" дейді. Шектейді. Сонда біздің нәпсіні тәрбиелеп отыратын ақыл екен. Сонда енді рух деген не дегенде, Шәкәрім айтады, "Нәпсі де рухсыз жандарды" дейді. Мейлі адам, мейлі аңдарды. Яғни рух деген ол рухтың бір аты ақыл екен. Егер біздің жанымыз ақылды болса рухқа айналады, ақылсыз болса нәпсіге айналады екен. Егер сіз мысалы мындай бір нәрседе сіз спортқа мысалы келсеңіз, мысалы спортқа чемпион болу үшін тек қана сіз мақтану үшін чемпионмын деп, онда сіз тәнге, дене нәпсінің жетегімен келіп отырсыз. Спортшы боламын мен. Мен жұрттың бәрін аузыма қаратам, жұрттың бәрі маған қол соғады, шоқ-шоқ гүлдер лақтырады деп мақтан. Ол мақтан, ол нәпсінің несі, азығы. Ал егер сіз мысалы осы спортқа халқыма бір пайдамды тигізейін деп келсеңіз, онда бұл рухтың мәселесі, ақылдың мәселесі. Сонда рух деген ол ақыл жанды нәпсіні кәдімгідей шектеп, оны былайша айтқан кезде беталбаты ауыздықсыз, жүгенсіз, жүгенсіз дейді қазақ. Жүгенсіз деген не? Мына бір жүгенсіз еткен адам дейді. Ол не? Нәпсісін шектен тыс бойы қоя берген, нәпсісін семіртіп жіберген жүгенсіз адам. Ал нәпсінің жүгені не? Ол ақыл. Бірақ енді нәпсіні біз нәпсіге қатысты біз көзқарасымыз дұрыс болу керек. Егер біз нәпсіге керекті деңгейде, мөлшерлі деңгейде тамағын, киімін, ұйқысын бермесек, онда дене ауруға ұшырайды, шаршайды. Дене ауырғаннан кейін жаның ауырады. Қазіргі кездегі күйзелістер, невроз дейді ғой. Сонда біз айтамыз, жаны саудың тәні сау дейміз. Бірақ келесі де қарама қарсы, осы айналдырсақ та ол да ақиқат. Яғни тәні саудың жаны сау. Сонда жанымыз кімнің аманаты? Сонда қазақ айтады, жан Алланың аманаты дейді. Иә? Бұқаржау айтады ғой. Ер жігіт бірде малды, бірде малсыз, Алланың аманат қойған жаны қай күні алары болжаусыз дейді. Яғни Алла бір күн айтады, мен саған жан бердім, мен қайтар дейді. Аманат. Аманат деген не? Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Иә? Екінші енді тән деген не дегенде, қазақта айтады, тән жанның аманаты дейді. Сіз бе? Сіздің жаныңыз сізге аманат етіп тұр тән. Не? Мына тәнді зорлама, қинама, оны бапсыз, жаңағыдай қараусыз тастама. Неге? Өйткені бұл бұзылса мен де бұзылам, менің де тұрағым болмай қалады. Сонда қараңыздар, жан Алланың аманаты, тән жанның аманаты дейді. Сонда Машһур Сүйбі атамыз айтады, ынсап деген бар дейді. Ынсаптың бір айырмашылығы, ол да ақылдың ісі ынсап. Бұл не артық қылмайды, не кем қылмайды. Орынсызға әсте қозғалмайды дейді. Сонда нәпсінің негізгі емі, Шәкәрім айтты, ынсап дейді. Яғни нәпсіге мысалы 200 грамм нан керек пе денеге? Сен 200 грамм беруің керек. Осын тоқтататын ынсап. Ары қарай жесе, нәпсіге денеге зиян. Немесе мысалы сіз денеңізді мысалы жаттықтырып жатсыз, өлшем бар онда, мөлшері бар, иә? Мысалы егер сіз күн түн спорт залынан шықпай, мысалы ұйықтамай, тамақ ішпей жаттыға берсеңіз, мысалы ауруға ұшырайсыз. Ал соны реттеп отыратын ынсап, яғни оны ақыл. Енді ынсап деген ақылдың ісі, оны арабшадан аударғанда үш мағынасы бар. Ортасына дейін жету. Ортасын әрі қарай асырма өлшерден. Екіге бөлу. Және әділ билік дейді. Осы үш мағынасы бар ынсаптың. Сонда қазақта күшті мақал бар. Қайратты қатты жерге қақтырар, ынсапты жерге бақтырар дейді. Ынсап. Сонда енді қараңыздар, мынау айтып отырған былай екен ғой. Анық қара дейді, Шәкәрім айтады, енді осыны айыра біліңдер дейді, Шәкәрім айтады, анық қара жан өзің, жан өзің, дене киім. Ертең шешіп кетеді жаның оны, ақиретке өткенде. Анық қара жан өзің, дене киім, мақтан бояу денеге берген сыйын. Ол алдауың жанға азық емес, оған пайда не қылдың жалғыз тиын дейді. Сонда қарасаңыздар, спорт жаңағыдай чемпион болу, жаңағыдай, бұның бәрі мақтан. Мақтан ол бояу. Мысалы,
Bugün чемпионсың мысалы. Егер сенің ар жағында адамшылық негізің болмасаң, ертең шығым емес. Көп мысалы спортсмендердің жетістікке жеткенін азып кететін сол. Неге? Өйткені олардың мақсаты тек қана нәпсіни мақсат еді. Чемпион болу. Чемпион болу арғай не болды? Арғай іштеңе жоқ. Арғай депрессияға ұшырайсың, арғай құрдымға құлап кетесің. Неге? Өйткені мақсатың өте таязда, мақсатың өте төмен мақсат. Міне сондан адам спортпен не үшін айналысу керек деген кезде спортпен біреуге пайдамды тигізейін деп айналысу керек екен. Яғни біреуге болғанда абстрактылы біреу емес, халыққа пайдалы болайын деп, елге пайдалы болайын деп. Сонда Абай атамыз айтады, Құдайдың жолы дейді, бәріміз Құдайдың жолында жүрміз ғой мысалы. Құдайдың жолы дейді, мысалы, біз қазір жалпы Құдайдың жолында жүрміз. Неге? Бұл да жол. Құдайдың жолы өзі қайдан басталады? Құдайдың жолы біздің Лахул махуз деген тағдыр тақтасы бар. Сонда біздің жанымыз, рухымыз келіп, еркектің беліне түседі, бір сапар шегеді. Еркектің белінен ананың жатырына түседі, бір сапар шегеді. Онда 9 ай 10 күн болады. Одан жарық дүниеге шығады. Одан жарық дүниеден қабірге өтеді. Барзақ әлеміне өтеді. Міне, сөйтіп барып, ақыры Құдайға қайтады. Міне, Құдайдың жолы деген осындай ұзақ жол да. Сонда біз Құдайдың жолындамыз. Енді Құдай біздің жанымызды қабылдау үшін дейді, Шәкәрім айтады, қабылдау үшін. Ол саған жанды таза қып берді ғой, таза қып берді. Енді сен таза қып қайтарғаныңды қалайды дейді. Егер ол кір болса, Құдай оны қабылдамайды дейді. Сонда Құдайдың жолы қандай жол дегенде, Абай айтады, Құдайдың жолы ол нихаятсыз дейді, яғни шексіз жол дейді, шексіз. Құдайдың жолы шексіз жол. Егер сен дейді, әрбір істе дейді, тек қана өз мақсатыңды, өз бас пайдаңды көздесең, онда сен шектеулісің дейді. Құдайдың жолына түсе алмайсың дейді. Егер дейді, сен я ақылыңнан, я денеңнен, я малыңнан, я ақылыңнан, я дүниеңнен дейді, я өнеріңнен, спорт өнер ғой енді, біреуге пайдамды тигізейін деп, яғни халыққа пайдалы болайын деп айналсаң, онда Құдайдың жолына түстің дейді. Онда мұсылман болғаның тәслим болғаны рас болады дейді. Міне сондан Құдайдың жолы дегенде көп адамдар бұны түсінбейді. Құдайдың жолы деген сонда осындай жол екен. Яғни біреуге пайдалы болу. Сондан әрбір спортшы осы спортзалға кірген кезде негізі сонда игі мақсат болу керек екен. Елге пайдалы болсам, елдің рухын көтерсем, елдің жаңағы тәні де жаны сау болуына еңбек етсем деп келсеңіз, онда сіз ешқашан да дағдарысқа ұшырамайсыз. Ешқашанда вакуумға құлап кетпейсіз. Неге? Өйткені ел деген мақсат, елге қызмет ету, оның шегі жоқ. Шегі жоқ оның. Сіз қартайғанда 90-100-ге келген кезде де елге қызмет ете бересіз. Неге? Өйткені ол тәннің мақсатымен сияқты шектеулі нәрсе емес. Міне сонда рух тәрбиесі, яғни ақыл тәрбиесі, ол қатар жүріп отырады. Сіздер байқайсыздар ғой, нәпсі деген нәрсе өздерінен ат сияқты дейді. Мінілмеген асау ат сияқты дейді. Мысалы, сіздер байқадыңыздар, ең бірші спортзалға келген кезде қиналдыңыздар, терледіңіздер, жаныңыз қиналды, кейбіреулеріңіз нәпсі айтты, мүмкін қоя қоясың осыны. Маған ұнамай тұр, маған нәпсі айтты, айтты ғой бәріңізге. Сосын бір күн өтеді, екі күн өтеді, бір жұма өтеді, бір айдан кейін байқайсыздар, нәпсілеріңіз үйренді анаған. Соны айтады, нәпсі ол дейді, мінісі атың дейді, атың. Яғни ол да басында асау болады дейді, оны үйрету керек, ақырын. Енді оны баппен ұста дейді, мәшһүр айтады, баппен ұста. Яғни мына біздің ішіміздегі жанымыз осы дүниеге келгендегі мақсатын орындау үшін біз нәпсімізді баппен ұстау керек. Мысалы, сен бәйгеттерін қалай баптайды мысалы? Сұлы береді, таң асырады, ащы терін, арам терін алады. Сол сияқты сен де дейді, нәпсіңді баптап ұста дейді. Бірақ мөлшерден асырып жіберме дейді. Былай қараған кезде жан тыныштық дегенде көп адам ойлайды. Жан тыныштық дегеніміз түк істемеу, жұмыс істемеу дейді. Шәкәрім айтады, ол қате дейді. Жан тыныштық деген ол емес дейді. Жан денеге құл емес дейді. Бізде жанның денеге құл болуын біз жан тыныштығы деп жүрміз да. Олай емес дейді. Жан тыныштығы деген не дейді? Жан тыныштығы дегеніміз жанның өзінің мақсатын орындауы, дененің жанға қызмет етуі. Міне сонда сен жан тыныштығы жетесің. Яғни несіне еңбек етсең ел үшін, белгілі бір жетістікке жетіп, ол жетістігінің жемісін елін көріп атса, міне сонда жаны тыныш болады. Жақсы шәкірт тәрбиелеп, ол шәкірт бұзақ емес, эгоист емес,
halka paydalı azamatta büsse, ol öz kezeginde tağlı şakirtler tərbiyelese. Sonra siz jaqşı ıqtaysız da nege? Çünkü janınız tınış nege? Çünkü jan özünün maqsatını orındap jatır. Yani o igilik jolında, izgilik jolında jumıs istep jatır. Mine sonra sizin janınız tınıştalar. Ay eger siz misalı jaraqday bank tonap alıp misalı ya, jatsaңız misalı, men jan tınış dep, onu janınız tınış bolmayt nege? Bär kez kelgen uruda ürey bolat. Nege? Ütken onu ol ütken ardan attıp ketti. Ol tınış çıktay olmaydı. Sonda nagı zansız baygan adamlar jaqa dir-dir etip jaqa üydü jaqa ok qagar deydi, ok qagar. Ajitxana kirgende ok qagar men kiret. Ol niye ömür misal? Mine sondıqtan jan tınış bolu üçin ardan attamay taza ömür sürsengizde jantarınız tınış bolat. A qalgan närse ol endi arsın basa deydi. Abay aytat. Arın alqın bul kunning mertebesi. Qalgan bär adamğa jarasat. Тек арын сындырып алмады. Міне осындай мәселелер, енді нәпсі мен рух жайлы көп әңгіме айтуға болады. Енді сонда рух деген түсініңіздер, сонда бізде нәпсі бар, жанымыз бар. Ол ақылды болса рух, ақылсыз болса нәпсіге айналады. Түсінікті ғой. Егер түсінбесеңіз сұрап отырыңыз. Сұрап, өйткені ең басты бұзақтығында бапкерлер себебі енді bir osı yerde bir sıraq tuğundaydı endi. Ruhu mıqtı sportçı bolu üçin oğan kim əsər etdi misalı? Sportçı birinci özündə ruhani tərbiyə görür. Oğan bapker əsər etdi, oğan ortası əsər etdi degen sıyaqtı. Endi tağırılıb aytam. Yapı ruh degen köp adam düşünməyir. Negiz ruh degen aql degen söz. Aql. Aql. Endi sonda şakarım aytdı. Aql degen denege iyigülüdən дән ол егіліп тұрды. Біздің денеміз, яғни уақытша берілген денеміз. Сонда егілу дән, дән егілген рух, ақыл. Соны шәкәрім айтады. Ақыл деген денеге егілу дән суарылса, оғанда кіреді жан дейді. Мысалы, дәнді суарсаңыз өседі ғой. Сол сен ақылды өседі екен. Ақыл деген денеге егілу дән суарылса, оғанда кіреді жан. Ақылдың өсіп, өніп дейді. Көркеймегі көрген білген нәрседен ғибрат алған дейді. Мысалы, мына спортшының ақылы өсуі үшін не істеу керек дегенде, ол тренер не үшін керек? Тренер оны үйретеді. Өз жетістікке жеткен адамнан сен үйренесің. Ғибрат аласың. Тренер дегеніміз тек қана саған жаңағыдай белгілі бір әдістерді үйретуші ғана емес. Ол тренер, ол рухани жетістікке жеткен адам. Өйткені сен өзіңнің денеңді меңгермесең, ыза қор болсаң, мысалы, нәпсінің мінездері қандай? Ыза қорлық, долылық, мысалы, күресіп атып, мысалы, ызаланатын болсаң, яғни сен нәпсінің дұрыс тәрбиеленбеген деген сөз. Баяғыда ана Әзірет Әлі бір соғыста, ғазауат соғысында бір жаудың кеудесіне мініп алып, тамағынан пышақпен орайын деп отқан ғой. Жаңағы хақ үшін, ислам үшін, дін үшін деп. Сол кезде сондай уақыт бір кезең болды ғой. Сонда астында жатқан жау деп бетін түкіріп жіберді. Оның Әзірет Әлі қолы сылқ ете қалып тұрып кетіп бара жатыр дейді. Сосын анау айғайлап жатыр дейді астында жатқан жау. Ей оңбаған, өлтір мені, өлтір, неге өлтірмейсің, өлтір, солай дейді. Жоқ деп айтты. Мен сені жаңағы ақиқат үшін, дін үшін, ислам үшін өлтірейін деп жатыр едім дейді. Ол халал болар. Енді қазір егер сені өлтірсем, мен сені нәпсім үшін өлтірген болып табыламын. Өйткені сен мені бетіме түкіріп жүргенде менде лап етіп ашу пайда болды. Енді маған сені өлтіру харам деп айтты. Айырып отырсыңдар ма арасын? Сонда нәпсінің мінездері қандай? Ашуланшақтық, көре алмаушылық, өсекшілдік, ғайбат айту, көрсе қызарлық. Осының бәрі нәпсінің мінездері. Нәпсінді тану керек. Сонда бір сөз бар. Кім нәпсін таныса дейді, Құдайын таниды дейді, Раббысын таниды дейді. Раббы деген сөз Раббы. Алланың есімі. Не мағына береді, жігіттер? Раббы. Не мағына береді Раббы деген? Тәрбиеші деген сөз. Ана. Сонда та рбы е деген сөз Раббысын таныған адам ғана тәрбиелі болады екен. Та рбы, рбы деп көрсе, рбы тұр. Та рбие. Тар. Тар рбие деген Раб. Та Раббы. Раббы. Яғни Раббысын таныған адам тәрбиелі болады.
А ол үшін не істеу керек дейді? Ол үшін тәрбие деген сөз мағынасы ғой. Мағынасы тәрбие. Тәрбі. Араб сөзінде тек қана дауыссыз дыбыстардан не түбірі құралады. Онда дауыссыз дыбыстар харекет арқылы ғана беріледі. Сон рбі деген сөз рбі тәрбие. Яғни раббы деген сөзден шығып тұр. Тәрбие рабысын таныған адам тәрбиелі болады. А ол үшін не істеу керек дейді? Ол үшін нәпсін тану керек. Kim nefsini tanısa dedi, yani nefsini tanısa. Yani biri sağına aytdı misal. Niye kitap okumaysın? Ya? Niye kitap okumaysın? Köp adam aytadı, "Men özüm bilem, okuyayım mı okumayayım mı?" Sonra kim söyleyip tur bunu? Nefs söyleyip tur. A biz oylaymız, özüm dep biz nefsini aytıp oturumuz. A şimdi de ol nefsim özüm emes eken, nağız özümüz, içimizdeki ruhumuz, aqıldı janımız. Bırak oğan bizdi nefsi jetkizbey tur o. Köp adam osı nefsi men шын жанын айырмайды. Сонда оған кім неге кедергі келтіріп отыр? Нәпсі кедергі келді. Неткені нәпсі бізді жаулап алған. Біз ішсем, жесем, ұйықтасамның қазір құшағындамыз. Соның түрмесінде отырмыз біз. Біздің шын жанымыз соның түрмесінде отыр. А енді оны босату үшін нәпсіні тәрбиелеу керек. Нәпсіні ауыздықтасаңыз, ана босандыққа шығады. Мысалы, кейбір адамдар бар мысалы. İstere bir istep jatqan istere bir qızıqtı. Aqılğa sıymaytın ister. Misalı Diogen degen kişi bolğan. Diogen degen kişi bolğan Büşken içinde ömür sürgen. Diogenşi. Sosın oğan Aleksandr Makedonskiy bugünü estipti osında Diogen degen biri var eken. Büşken içinde oturadı eken dep. Men Aleksandr Makedonskiy oylayım bun. Ey beşere üyi joq şuar bunun. Büşkede otursa. Küyi joq şuar. Men endi Aleksandr Makedonskiymin. Jihangir әлемнің жарысын жаулаған бар көмекті сенде ғой. Сон Бөшкеге барып, Дегенге. Сосын Дегенге айтты. Әй, Деген депті, мен Александр Македонскиймін. Мен саған не істей аламын деген ғой. Сонда Деген айтады. Күнді қалқаламай былай тұрыңшы деп айтады. Көрдіңіз бе? Сонда Деген ол нәпсін әбден тәрбиелеген ғой. Оған мынау атақта Александр Македонский ісім алтын ба, күміс пе, құны бес тиын. Қарабақыр неге? Ол өзінің рухын таныған адам, ол өзінің жаңа мәңгілік жанының азығын алып отқан адам ғой, бүшкен ішінде отырып. Есеп шығарып отыр сол. А? А, Александр мысың, нәпсің көз қасы мен саған не істей аламын деп тұр ғой енді. Ақша бар, алтын бар. Күннің көзін көлегелемей былай тұрмыш деп айтты. Сіз мына сонда нәпсін тәрбиелеу деген нәрсе нәпсіні бірінші тану керек. Орыстарда бір жақсы сөз бар. Врага надо знать в лицо дейді. Айта ма? Біз ойлаймыз ғой, враг дегеніміз жаңа басқа біреу деп. Біз көбінесе өзімізден көрмейміз. Өз кемшілігіміз біреуден көреміз де. Анау күнәлі, анау күнәлі. Ал жерде враг, яғни бұл жерде жау, ол сенің нәпсің. Нәпсіңді таң деп тұр ғой. Соны нәпсінен туындайтын жалпы 80 түрлі жаман мінездер бар. Жаңағы нәпсінің ішінде ғұламалар айтады, мынау бүкіл жануарлар бар ғой, жыртқышты жануарлар. Солардың бәрі мінезі бар дейді. Арыстан сияқты ақырып, жолбарыс сияқты жаңағыдай оғыз бір болу, қарақұрт сияқты шағып алу, қасқыр сияқты жауыз болу, жаңағыдай қоян сияқты қорқақ болу, түлкі сияқты қу болу, жаңағы есек сияқты болу. Қысқасы, бұны қазақ қандай мінез дейді? Ит мінез дейді. Ит мінез, нәпсіні ит мінез дейді. Қазақ айтады, осы сен иттігіңді қашан қоясың? Сен иттігіңнен шаршадың. Бұл, енді мынаны шатастырмаңыздар. Бұл әлгі жеті қазынаның бір боп табылатын итті айтып отырған жоқ қазақ. Қазақ образы түрде, жанама түрде, ауыспал мағынасында айтып отыр ит деп. Ал жеті қазынаның бір боп табылатын ит, ол керісінше адалдықтың символы қазақта. Адалдықтың. Мысалы, сонда қазақ қараңыздар, жақсы көрген баласын не дейді? Иттің күшігі дейді. Жақсы көрсе, ой иттің күшігі деп. Ал жек көрсе, иттің баласы дейді. Сон айырмашылық сонда екен. Яғни иттің күшігі дегенде біз екі түрлі мағынадағы ит қой сонда. Иә, жеті қазынаның бір болып табылатын. Жеті қазынаның. Итті айтып тұрмыз, иттің күшігі. Сүйсініп тұрмыз. А мында иттің баласы деп, нәпсінің баласысын деп тұр. Нәпсі. Нәпсінің баласы. Нәпсі туралы айтылды. Нәпсі тұр. Сонда кім нәпсін таныса, Раббысын таниды деген сондай бір сөз бар. Иә, ғұламалардан қалған. Сонда біз сүйтуіміз керек. Нәпсімізді тану керек. Мысалы, нәпсі деген не? Нәпсі ауырдың үстімен, жеңілдің астымен өмір сүргісі келеді. Еңбек еткісі келмейді, бірақ кайф өмір сүргісі келеді.
Nefsin ya, dursun. Mene sol, sol nefsin tanı kuruk. Sonda misalı, avtobusta misalı, mene sık avtobusta yol jürüstüre, avtobusta otursuz. Nefs aytat, otura bir. Kanday rahat. Sol kızda aklınız gelip, aklı aytat, hey, tur. Lükönküstür, yat bu ot. Nefse finisti gülük ben, yine şaşardım. O adam olsa, men, sütüp iki adamın şimdi ne jürüyor? Diyalog jürüyor. Nefsi men ruhtun arasında önlüyor mu? Diyalogda, önlüyor mu şaykas? Kim cengit? Eğer siz aklınız küştü bol, nefsini köndürüp, oranınızı berseniz, ruhunuz küştü deyken söz. Siz cengizke jettiniz. Ondan adamda kim deyip atayımız? Yer deyip atayımız. Yer. Yer deyken kim? Nefsini jengen adam. A eğer siz nefsinizi jengen almaya kalsanız, ondan adamda kim deyimiz? Qatın deyimiz. Çok qatın deyende ауыспалмаған. Ауыс тағы шатастырмаңыз. Әйелге қатысты әңгіме емес. Әңгімес. Ана кім айтады? Плюс-минус деген бар ғой, плюс-минус. Плюс-минус дейміз ғой, а? Қытайлар оны инь-ян дейді, инь-ян. Соны қазақтар ерлі қатын деп атайды. Плюс-минусты. Плюс ер, минус қатын. Және олардың екеуі некесі бар. Біздің денеміз сонда ер мен қатынның некесінен тұрады денеміз. Сонда оны шакармен алып, шакам айтады. Ал енді сипатталық көңілді біз. Көңіл деген бар ғой бізде, көңіл, а? Мысалы, адамның көңілі кейде көтеріңкі, кейде көңілі жоқ. Мысалы, сіз керемет ақылды болыңыз, бірақ ұйықталып болсаңыз, көңіл күйіңіз болады, дұрыс па? Енді ұйқыңыз да қанық, тамағыңыз да тоқ, бірақ біреуге жамандық жасасаңыз, тағы да көңіл күйіңіз болады. Сонда көңіл деген не? Көңіл дегеніміз жан мен тәннің бірдей екеуінің гармониясы. Екеуінің де азығын беру көңіл. Ол өте нәзік болады. Қазақ айтады, адамның көңілі бір атын насыбайдан қалады дейді. Мысалы, жарыс бойында ватқанда, мысалы, бір жаман сөз айтып қалсаңыз бір адамға, көңіл түсіп қалады. Мысалы. Мысалы, Хабиб талайып. Макгрегор ма? Конор мен төбелесті ғой. Сонда ана оны әдей нәпсісіне тиді ғой. Боқтады оны, сөз бе? Боқтады, намысына тиді. Сонда нәпсі тәрбиесін сынатын жерінде Хабиб шыдай алмай қалды. Сөз бе? Ол алтта жүгіріп шығып, ананы жұдырықтап, ұрып, мысалы, өзінің рухани тәрбиесі аз екендігін көрсетіп қалды. А ол жерде ол бұлқ етпеу керек еді, мысалы, боқтай берсін. Біздің ғұламалар айтады, біреу саған ит десе дейді, құйрығын тиіп, а? Құйрығы жоқ болса саған айтылмаған. А? Біреу саған есек десе құлағыңды тиіп, а? Онда құлақ жоқ болса саған айтылмаған. Нәпсі тәрбиесі деген сондай. Біреу сені балағаттап атса, бұлқ етпеу. Өйткені сен білесің ғой, сен ондай емес екеніңді. Қазақ айтады, құлға құл десең, өлгісі келеді дейді. Өйткені ол құл ғой. Биге құл десең, күлкісі келеді. Баяғыда бір кісіні боқтап атыр дейді, балағаттап. Оңбаған, ит, шошқа, сараң, 200-ді, неше түрін айтқан ғой, балағаттап. Аузынан ақ ит кіріп, көк ит шығып атыр дейді. Сосын ана енді адам негіз ұрысқанда энергия білесіздер ба? Адам ұрысқанда энергия кетеді ғой, адам шаршайды. Иә. Әбден шаршап, сілесі қатып тоқтаған ғой. Ана айтты, тақсыр болдыңыз ба деп. Иә, болды. Негіз сіз мейірімді адам екенсіз. Қалай мен сізді балағаттап отырмын ғой деп айтты. Сіз білесіз бе? Мен осы сіз айтқаннан да жаманмын ғой деп айтты. Қалай? Сіз білесіз бе деп айтты. Сіз мейірімдісіз ғой, қалай? Қалай мен мейірімді? Мен сені балағаттап отырмын ғой деп айтты. Кина инаятты батырмын ғой дегенді айтты. Сіз білесіз бе? Мен сіз осы айтқаннан да жаманмын ғой деп айтты. Көрдіңіз бе? Ол нәпсісін таныған адам өзінің түкке тұрмайтындығын біледі. Көбінесе біз неге ренжиміз? Өйткені біз ойлаймыз, мен мындаймын. Кеуде бар да бізде. Сол ренжиміз. А кеудесін басқан адам ешкім ренжімейді, оны ешкім ренжіте алмайды. Ол үшін айтады ғой. Я ничтожен дейді. Ничтожество деген не? Түкке тұрмайды. Я ничтожен дейді. Кто меня обидит? Даже нищий дал мне корку хлеба дейді. Нищий! Қайыршының өзі дейді. Маған дейді, бір жапырақ нан берді дейді. Неге? Мен ничтожен, мен қайыршыдан төмеп тұрмын дейді. Сонда нәпсі тәрбиесі деген неге жету керек деп айтады. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Соған жету керек қой. Ауыр әрине. Өйткені әрбіз ойлаймыз, мен жу-жетсі, мен деген... Ол нәпсі бәрі. Осыдан құтылу керек. Көрдіңіз бе?
Мен сонда айтат, адам бир бок көтөргөн боктун кабы. Боктан сасык боласың өлсөң. Сонда айтат, сен боктан да сасык боласың дейт. Өлсөң да. Мен сен теңби деп мактанасың. Билимсиздик белгиси ол баягы дейт. Кандай билимсиздик? Жан мен тәнді айыра алмау, нәпсіні танымағансың дейді сен. Сенде білім жоқ дейді. Бізде білім деген олай диплом деп, олай емес. Білім деген не? Тән мен жанды айыра білу. Нәпсіңді айыра білу. Жаныңды тану, Құдайды тану, білім деген сол. Ол дипломмен, ол кандидаттықпен, докторлықпен, PhD-мен өлшенбейді білім деген. Мәшһүрайда сонда адам жан мен тәннен тұрады дейді. Жан көктен келген, Құдайдан келген, үнемі бізді жоғартатады. Өз, өн деп. Тән топырақтан жаратылған бізді төмен тартады дейді. Қозғалма, қайтесін, жата тұр, ұйықтай тұр. Немене асығасың, көрің қазулы тұр ма? Ертеңде күн бар ғой. Нәпсі, тән. Ол төмен тартады дейді. Сонда мәшһүр айтады, қандайды бір адам осы екеуін дейді, ажыратып үйренбесе дейді, ажыратып. Тән мен жанды. Көрінгеннің қолында оқалаған қыз сияқты ғұмыр кешеді дейді. Сонда Жаладин Руми деген әулие бар, Конияда жатыр, сол айтады ғой. Біреу сені балағаттап жатыр дейді. Жақсы адам емес ол дейді. Жақсы адам сені балағаттамайды жерден жай. Сонда терпение недостойного дейді, очищает сердце дейді. Яғни лайықсыз сол адамға шыдап берсең жүрегің тазарады дейді. Жүрек тазарады. Жүрек тазарады. Тағы да бір адам инаяттап жатыр. Оңбағансың, итсің, шошқасың. Айтпаған жоқ дейді де. Сосын ана кісі, тақсыр болдыңыз ба деп айтады. Болдым. Егер деп айтады. Осы мен туралы айтқандарыңыз бәрі рас болса, Алла мені кешірсін деп айтады. Егер осы мен туралы айтқандарыңыз бәрі жалған болса, Алла сізді кешірсін деп айтады. Міне нәпсі тәрбиесі. Баяғыда бір кісіге айтыпты. Би деп айтыпты. Аяз би туралы ертегі де қойдым, иә. Бір хан айтты Аяз биге. Барып өзіңнен жаман ең жаман жаратылыс, ең түкке тұрмайтын жаратылыс тауып әкелдің. Соны Аяз би кетіпті сапарға шығып. Ең жаман жаратылысты осы дүниедегі ең жаман мақұлықты тауып алу мақсатында қараса, бір ит байлау отыр дейді. Ит дейді, шынжырланып тұр дейді, күн ыстық дейді, жалба-жұлба жүні, суық құйылмаған, тамақ берілмеген, арс-арс етіп тұр дейді, соны айтты дейді. Я Аяз би, сорлы мына ит. Қазақ айтады ғой әгім. Бұндай өмірді итке берсін деп. Ең жаман осы ит шығар. Бұдан артық жаман өмір бола ма енді? Қараңызшы. Байлау отыр, тамақ жоқ, су бермеген жаңағыдай. Шілденің шіліңгірінде, ақпанның, қаңтардың арқыраған аязында осы жер жатады. Ең жаман осы өмір шығар деп. Итке жақындай берген осын алып барайын деп. Итке тілбетіп айтты. Ә, ишак депті. Мен депті. Қожайыным тамақ берсін, бермесін. Үйді күзетемін, адалмын, ұрбатса да теппеймін, қаппаймын оны. Адалмын мен, өлілгенше осы үйді күзетемін. Тамақ берсін, бермесін. А сен депті, адам депті, 50 жыл болған досыңды бір сөз үшін сатып кетесің. Сенің менің қай жерің артық дегенде адам ұялып қапты. Мә депті, шынында рас екен ғой деп. Арға кетіп қараса, бір адамның боғы жатыр дейді, нәжіс. Ойлапты, осы нәжістен жаман нәрсе жоқ шығар, өзі сатып отыр. Жақындағаным нәжіске тіл бітті, ішек деп. Мен алма едім, алмұрт едім, жүзім едім. Сен сияқты ишактың ішіне кірем деп осындай болып қайналдым. Мен бір адамның бір күндік тамағын тауып беруге қуат болдым. Пайда келтірдім. Сен не істедің дегенде тағы ұялып қалды. Сөйтіп жер бетін аралап, жаңағы адам өзінен жаман, өзінен лас мақұлық таба алмаған ғой. Сол ханға барып айтты. Е, хан ием депті. Мен жер бетін шарладым, бірақ өзімнен жаман, өзімнен лас нәрсе таба алмадым деп бәрі келді депті. Мен осыны күтіп едім. Кел, енді менің уәзірім боласың депті сен. Сөйтіп өзіне уәзір қып сайлапты дейді. Міне сондықтан мен андаймын, мұндаймын дегенді тәрбиелеу керек. Сол кезде сізді ешкім ренжіте алмайды. А егер сізді жаңағыдай, сондықтан адам жетістікке жеткен сайын рухани тәрбие де өсіп отыру керек. Егер адам жетістікке жеткен сайын рухани тәрбие оған берілмесе, ол көтере алмай қалады оны. Сөйтіп ол апанға құлайды. Яғни ол дағдарысқа ұшырайды. Дұрыс па? Міне. Сонда қытайлар бүй деп айтады. Егер сені дейді, егер сен ауылдың дейді. Егер сені ауылдың әкімі болып сайласа дейді, сен халықтың алдында дейді, басыңды дейді. Егер сені ауданның әкімі болып сайласа, сен халықтың алдында беліңе дейін бүгіл дейді.
халықтың алдында, сөз бе, рухани тәрбие. Міне. Егер сен облыстың дейді, облыстың әкім сайласа, сен халықтың алдында басың жерге жетер жетпес дейді. А егер сені елдің басы сайласа, сен маңдайыңды жерге тигізіп халықтың алдында иіліп тұр дейді. Яғни адамның дәрежесі, яғни нәпсіні дәрежесі өскен сайын, оның рухани дәрежесі қатар өсіп отыру керек. Егер оған сәйкес келмей қалса, болды, авария болады, катастрофа болады. Сонда қазақ айтады, семіздікті қойғанда көтереді дейді. Дұрыс па? Адам көтере алмайды. Адам қай адам көтере алады? Рухани тәрбие алған адам көтереді. Сонда Жүсіп басы айтады ғой, бақ қонбайтын адам болмайды дейді, бірақ сол бақты басып отыратын үлкен көтен керек дейді. Көтен деген не? Рухани тәрбие. Былқ етпейтін. Бір сұрақ қойсам болады. Мына көбіне шатыстырып жатамыз. Александр баға Македонскийдің Искендер Зұлқарнайын. Иә. Соның есімін айтып бере аласыз ба? Енді ол Александр Македонскийді негізінен ол өз бір ақ адам негізінен Зұлқарнайын. Бірақ ол Искендер Александр Македонский Искендер Зұлқарнайын тек екі түрлі қабылданады. Батыста басқаша қабылданады. Шығыс мифологиясында басқаша қабылданады. Оны мүйізді деп айтады. Оны енді бөлек, бірақ өзі бір адам, бірақ әртүрлі қабылданады. Екеуі негізінен бір адам, бірақ екі түрлі мағынада. Қалды. Енді оны мына үлкен жаңағы ғалымдар айтады да, жаңағы Ибрахим пайғамбар мен замандас өмір сүргенді. Мүмкін. Бұл жерде біз Александр енді бертін келді. Иә, бертін келді. Бұл жерде маңызды емес оның. Ең маңыздысы бізге оның ғибраты да. Ғибраты. Ислам әлемінде ол басқа, батыс әлемінде басқа негізінен. Екеуі ажыратылады. Бірақ бір адам. Енді бір адамды бұл мифологиялық тұлға негізінен. Анау батыстағы ол нақты тұлға ғой. Әгі грек әлемінің тарқайтын кезінде өмір сүрген тұлға. Ал неде бұл енді мифологиялық тұлға. Неде? Шығыста. Сонда бір адам деп айта алмаймыз, бірақ аттар бірдей. Ескендір Зұлқарнайын дейді. Мысалы, жұрт осы Ескендірді біле ме екен деп абай айтады. Македония шаһары болған мекен. Аристотель оның ұстазы екен дейді. Сәйкес келіп тұр мысалы. Сәйкес келіп тұр, иә. Бір адам. Абайды сәйкес келіп тұр. Жұрт осы Ескендірді біле ме екен. Македония шаһары болған мекен. Аристотель оның ұстазы екен дейді. Нақты Ескендір туралы айтып отыр ғой. Ал енді Құрандағы жаңа мүйізді ол басқа. Ол енді басқа бір тұлға. Мифологиялық. Мүмкін. Енді ол бізге қазір оның Александр Македонскийдің жаңағыдай тұлғалар ол басқа тақырып та. Ол енді бізге қазір маңызды емес ол. Бізге қазір маңызды, егер Александр Македонский бізге нәпсі тәрбиесіне қажет болса, біз оны қолдана береміз. Ол мифология тұлға ма? Ол 4-ші ғасырда өмір сүрген бе? Бізге маңызды емес қазір. Бізге қазір керегі біздің тақырыпқа ол қызмет етсе, оны ала береміз біз. Біз айтып отырмыз, біздің тақырыпқа анау адам нәжісін алып отырмыз ғой біз. Мысалы. Дұрыс па? Неге? Өйткені ол жұмыс істеп тұр. Біздің тақырыпты ашуға көмектесіп отыр. Енді осы тақырып бойынша рух тәрбиесі жеңіс кепілі ғой тақырып. Осы тақырып бойынша сұрақтар болса, жалпы енді біраз нәрсе түсініп қалған сияқты балалар. Себебі енді жаңағы чемпиондық атағы өскен сайын, жетістікке жеткен сайын рух тәрбиесін де өсіріп отыру керек. Міндетті түрде. Егер онда бітесіз, сонда қазақта мақалалар би дейді. Бидайдың басын көтерген дейді. Бидай бар ғой. Басын көтеріп тұр, қақиып та. А негізі бидай логика бойынша күзге қарай не істеу керек? Жерге басы иілу керек. Неге? Өйткені қауыз дән кетіп отыр. Сонда қазақ айтады. Бидайдың басын көтерген дақылы жоқтығы дейді. Дақылы жоқтығы. Дақыл деген дәні жоқ. Пустой. Сонда бір жігіттер болады, бүйтіп жүреді. Неге? Ақыл жоқ. Сонда қазақ айтады. Бидайдың басын көтерген дақылы жоқтығы, жігіттің кеудесін көтерген ақылы жоқтығы дейді. Керісінше, адамның ақылы асқан сайын ол иіле беру керек. Ұлық болсаң кішік бол, иіле беру керек. Иіле беру керек. Неге? Өйткені ол өте қауіпті. Сенің сыртқы дәрежең мен ішкі дәрежең сәйкес келмесе, онда біттің дей бер. Онда аварияға ұшырайсың.
Тағы сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Бар ма сұрақтар? Микрофонды көтер. Осы ақыл туа біте ме? Әлде уақыт өте келе? Өте жақсы. Өте жақсы сұрақ. Абай да ақыл дейді. Негізінен де жибли дейді. Жибли деген туа бітті. Біздің жанымыз денеге кіргенде ақылды болып кіреді. Әуелден ақылды. Ақылды жанды рух дейді. Бірақ ол дененің ішінде болғаннан кейін дене билеп кетсе, ақылды жанға бой бермейді де, жанымыз нәпсі болып кетеді. Ананың жағдайын ойлап кетеді де. Нәпсінің жағдайын. Сонда нәпсіге айналып кетеді. Ал дамытуымыз керек. Сонда біз нәпсіні тежеп, ақылды дамытсаңыз жаныңызды, онда ол бостандыққа шығады. Мысалы, Махатма Ганди деген кісі болған. Білесіздер, иә? Махатма Ганди 33 жасында, 33 жасында ма, иә, 34 жасында брахмачари деген оларда дәстүр бар екен. Абет дейді, безбрачи. Әйелмен келісімшарт жасап айтады, мен өмірімді неге арнаймын дейді. Рухқа. Өмірімді рухқа арнаймын. Мынау езілген халқымды ағылшын отарынан құтқарамын. Соған бел байладым. Кел екеуміз брахмачари жасайық деп 33 жасында жыныстық қатынастан бас тартады. Махатма Ганди. Менің өмірім деген кітабын оқысаңыздар болады. А негізі, мен ылғи бүйтіп айтамын, оқымаңыздар деп. Негізі күшті методикада Махатма Гандидің менің өмірім деген кітабы бар, соны оқымай ақ қойыңыздар, жақсы ма? Иә, сонда айтады осы. Сонда неге? Өйткені ол ана жыныстық қатынас ол нәпсәне ғой, адамның қуаты ғой. Көрдіңіз бе? Оларда сондай ұғым бар. Индустарда, индуизмде ананы шектеу арқылы бостандыққа шығару рухты. Мысалы, кеше спортсмендерді айтып отыр, бір спортсмен кездестік. Үлкен неге шыққанда дейді. Үлкен, жаңа чемпион олимпиадаларға шыққанда спортсмендер кәдімгідей бір айға, екі айға жыныстық қатынастан тыйылады дейді. Рас па? Көрдіңіз бе, қуат қандай? Сонда мынау ақыл деген дейді, ол өзінің табиғатынан жибли дейді, жибли. Бірақ оның өсуі дейді, кәсіби дейді. Кәсіба дегеніміз өзіңнің іждеғатымен өсін өсіресің. Әйтпесе біреуге ақыл берді, біреуге ақыл бермейді деген әңгіме жоқ. Бәрі ақыл болып тұрады. Бәрі ақыл болып тұрады. Өйткені абай айтады ғой. Енді біреулер айтады дейді. Әрине сен ақылдысың, сен ақылың көп, Құдай маған ақыл бермеген деп айтады дейді. Сонда абай айтады. Сонда Құдай немене? Біреуге ақыл беріп, біреуге бермейтін Құдай ала қол саудагер ме екен дейді. Құдай бәріне береді дейді. Бірақ соны өсіру керек дейді. Бірақ бір нәрсені ескеру керек. Шынында да Құдайдың жаратылысы әртүрлі. Біреуге тарыдай ақыл береді дейді. Бірақ ақыл бар, бірақ тарыдай. Біреуге дорбадай ақыл береді дейді. Машып айтады бұны. Біреуге арбадай ақыл береді дейді. Бірақ сол тарыдай ақылдың өзі иесін қорлықтан құтқарады дейді. Қорлық деген не? Мысалы, базарда ташке сүйреу. Ташкені мысалы есекте сүйрейді, рас па? Немесе секьюрити дейді, қазір қазақтың ең сүйікті мамандығы. Есік күзету. Итті есік күзетеді мысалы. Қорлық қой. 18 мың ғаламның халифасы қып, сені Алла Тағала жаратып тұр, мен өзіне көмекші. Қараңызшы. Мына 18 мың ғаламды жараттым, енді осыған маған көмекші ретінде адамды жараттым дейді. А сен мысалы есік күзетіп тұрсың. Көмекшісің. Қорлық қой. Қорлық. Сонда айтады мәшһүр. Сол тарыдай ақылдың өзі дейді, адамды қорлықтан құтқарады, иесін қорлықтан құтқарады. Сонда қазақ біреуге ұрысқанда айтады екен, сен тарыдай ақылың жоқ. Ал бірақ сол тарыдай ақылды таудай қылу өзіңе байланысты. Қалай? Қара дейді. Оны өсіру керек қалай дейді? Қара дейді. Біреу жетістікке қалай жетті соны үйрен дейді. Біреудің ісі көтінен кейін кетіп жатыр дейді. Ол қалай сәтсіздік көрінді? Оны да үйрен дейді. Сонда ақылың өседі. Сәтсіздікке қарап үйрен деп тұр ғой. Яғни Лұқпан хакім айтқан ғой. Сіз ақылды кімнен үйрен дегенде айтты, мен ақылды жақсыдан жамандан үйрендім деген. Қалай дегенде, ақылдыдан, жақсыдан жақсы болды үйрендім, жаманнан жаман болмауды үйрендім деген. Жақсыдан жерден, жаманнан жерден деген. Иә. Ақылды өсіру керек. Иә. Ақылдың, яғни ақыл дейді, табиғатынан дейді, туа бітті, жибли, туа бітті, врождённый, ал оның өсуі кәсіби дейді. Яғни не? Приобретённый. Адам өзінің іждеғатына байланысты ақылын өсіре алады екен. Мысалы, көрген білген нәрсені ғибрат аласыз, немесе кітап, жақсы кітап оқысаңыз, ақылыңыз.
жақсы адаммен әңгімелессеңіз, жақсылармен бірге жүрсеңіз ақылыңыз өседі. Мысалы, қазақ айтады, жақсымен бірге жүрсең жақсы боларсың, жаманмен бірге жүрсең жынырып бақсы боларсың дейді. Сонда жақсы деген элита деген сөз, элитный адам, элита жақсы. Сонда қазір ғалымдар дәлелдеп отыр, кванта физика деп отыр. Бізде 180 миллиард нейрон бар ғой, біздің басымызда, иә. Жақсы адаммен бірге отырсаң, соның нейрондары сенің басыңа секіреді. Ғалымдар дәлелдеп отыр. А жаманмен бірге жүрсең, оның нейрондары секіреді басыңа. Сонда бандитпен бірге жүрсең, бандит болып кетесің. Өтірік сөйлетеді деген осы орта сөйлетеді. Өтірікшімен бірге жүрсең, өзің өтірікші болып кетесің. Сонда бүлдіршіні айтады. Өтірікшің дейді. Жанында тұрма, ұрының қасында жүрме дейді. Біреулер аяп дос болады. Аяп дос болу болмайды. Неге? Өйткені оның жамандығы саған тез жұғады дейді. Досың сенімен тең болу керек кем дегенде. Аяп дос болу. Аяп дос болуға болмайды. Кейбір мысалы қыздар айтады, тұрмысқа шыққанда аяп шығып едім дейді. Мен басыма сор болды дейді. Енді дұрыс қой, аяп шығу болмайды. Сенің досың дейді. Будда айтады, сенің досың дейді. Сенімен тең болу керек ең құрғанда. Идеалы, идеалды түрде сенен артық болу керек дейді. Ол сені өсіру керек дейді. Сонда өзіңнен үздік адамдармен дос болу керек. Сонда баяғыда біреу айтады бізді, ағай сіз қызықсыз, сонда бәрі жақсылармен дос болып кетсе, сонда жамандармен кім дос болады? Сосын мен айттым, алаңдама айналайын, алаңдама. Қазақ айтады, қуды қу табады, шұқанақты су табады дейді. Алаңдама, жамандар бір-бірін тауып алады өзі. Бұл жақта чемпион болсын, чемпиондармен. Әлбетте, чемпиондармен болу керек, міндетті түрде. Чемпиондармен жаттығу керек. Әгі, айтады ғой. Сауларымен жаттықса, айтады әгі. Чемпион болмайды дейсіз. Бидейді. Ақылылардың ішінде дейді. Ақылылардың ішінде. Ақылсыз болған артық дейді. Ал надандардың ішінде, ақылсыздардың ішінде ақылды болу, ол да надандық дейді. Ол да надандық. Бұрыз ба? Бесполезно дейсіз ғой. Иә. Біреулер бар мысалы, өзінің қасына ылғи ақылсыздар жинап алып. Иә, ақыл болып отырады. Ол надандық дейді. Ол былай сонда. Слабый спортсмендердің арасында мен чемпионмын деп сондай ортада бар. Ол надандық болды. Ол надандық. Мықтылардың арасына баруға қорқады да мына жақта болады. Мықтылардың қасына жүру керек. Номер один болып жүреміз. Қазақ айтады, жығылсаң нардан жығыл дейді. Ең құрмаса айтасың ғой, есектен жығылдым, ұят қой мысалы, есектен жығылдым. Жығылсаң нардан жығыл. Есектен жығылса нардан жығыл. Иә. Айтпайды, есектен жығылдым, ұят қой, есектен нең бар сен, есек. Енді сұрақтарыңыз бар ма? Жалпы осы тақырыпқа қатысты жақсы ашылған сияқты тақырып. Иә, иншалла. Өте керемет айтылды. Жаңағы ер деген ол, ерде міндетті түрде соғысқа бару емес. Иә. Ерлік дегеніміз өз қызметінде күнделікті әр сәт сайын нәпсімен күрес қой, сол ерлік. Ерлік. Нәпсін жеңген адам. Мысалы, сағат тренировка 11-де болды, 11-де келуің керек. Бұл ерлік. Егер сен 11:30-да келсең, уже қатындық болды. Неге? Өйткені сен нәпсіңді игере алмадың. Бір а? Қонаққа келді деп мысалы, бізде қазақ былай. 5-те қонаққа шақырса, 7-те келеді. Қазақпыз ғой дейді. Қазақ. Атаңның басы. Қазақ емессің сен. Қазақ семен өлшенбейді. Қазақ абаймен өлшенеді, шәкәрмен өлшенеді, ясаймен өлшенеді, дұрыс па? Қазақ. Сен өзің иттігіңді қазаққа жақпа. Біз сондай бір жаман әдетіміз бар да, өзіміздің иттігімізді, яғни нәпсімізді игере алмаған қазаққа жақ. Абай айтады ғой. Халықтың аты керек қой, я мұқтауға, я бақ мұқтауға дейді. Халықтың аты керек пе? Яғни сен халықтың атын перде қып ұстап отырсың. Сен кім саған ондай не берді? Хақ берді саған. Хұқ берді саған. Халықтың атын өзің иттігіңді бір көмілеуге, халықтың атын перде қып тұтуға. Өзің кемшілігі ғой, кешіп қалған. Кім саған ол право берді? Иә. Ойтуға болмайды. Қазақ семен өлшенбейді. Сондан мына ит мінезді қою керек. Қонақ шақырды ма мысалы 5-те? 5-те келу керек. Болды. Сонда жүректі адам деген кім дейді Абайда? Жүректі адам дегеніміз біреудің тұмсығын бұзған адам емес дейді. Жүректі адам дегеніміз дейді. Тұрам дегенде тұрарлық, иә? Келем дегенде келерлік, істеймін деген істейтін адам жүректі адам дейді. Жүректі адам. Жүректі адам деген сол. Тұрам дейтін жерде тұратын, істеймін дейтін істейтін, иә? Айттым ма істейтін. Міне ол жүректі адам дейді. Ал анау қазақтың жүректісі ол ешқандай мақтауға сыймайды дейді. Ол қасқа жүректі адам дейді. Қазіргі кезде мына заман күрделенді, енді жүректің дейді қасиеттері ашылып жатыр дейді.
Жүректі адам кім дейді? Жүректі адам дейді. Тұрам дегенде тұрарлық, істеймін дейтін істерлік, айтқан сөз тұратам жүрек дейді. Және дейді, жүректі адам кім дегенде адасқан топтың соңынан іші ере бермей, атының басын бұрып алуға жараған адам дейді. Және саған дейді, пайдалы болып тұрса да, ақыл қабыл алмаса қабыл алмайтын дейді. Саған пайдалы, нәпсіңе пайдалы, $1000 сүйіндеп тұр. Айтады мысалы, спортта билейді мысалы. Сізге мысалы $50,000 берейін, жеңіле сал дейді. Мысалы, нәпсің күшті жағып тұр, сонда айтады, абай айтады. А бір екіншісі бар, мысалы, қиын болса да соңына дейін күресу. Бағын, Алладан көру бағын. Сонда абай айтады, сен нәпсіңе пайдалы болып тұрса дейді, ақыл қабыл алмаса қабыл алмау дейді. Нәпсіңе зиян болып тұрса да, зиян болып тұрса да, ақыл қабыл алған нәрсені қабылдау дейді. Міне жүректі адам деп осылай айтамыз дейді. Пайғамбар әулие айтты десе де, ақыл қабыл алмау. Иә. Сонда біздің негізгі қорғанымыз ол ақыл екен. Ақылды өсіру керек. Иманның да күзетшісі ақыл. Ақыл. Енді жаңадан бері айтып жатырмыз ғой, барлығы тәрбиеге келіп келеді ғой. Айтып жатады мысалы, ой иттің тәрбиесін алған деп кейбіреулер, ата-анасын тәрбие қорлап жатады да, ата-анам не тәрбие берді деп. Дұрыс. Ал ол мүмкін бірақ та ортасына барып өзі кетіп кетеді. Ал сонда нағыз тәрбиені кім береді? Дұрыс айтасыз. Жалпы адам баласы дейді, абай айтады. Үш түрлі адамнан мінез алады дейді. Ата-анасынан, ұстаздан, құрбыдан дейді. Қайсысын көбірек сүйсе, мінезі содан көбірек алады дейді. Егер оның жаңағыдай мінезі жаман болса, ата-анасының махаббаты әлсіз болған. Оны көше алып кеткен. Орыс айтады ғой, улица дейді. Көше тәрбиелеген. Әрине мінезі, оның ата-анасы кінә, неге? Ата-ана көбінесе былай ғой. Жоқ, неге болса, көп уақытта болса, ата-ананы кінәлеп жатамын. Дұрыс. Мен иман кісіні көрдім, өте тәрбиелі, өте көрегенді кісі. Бірақ қызы жаңағыдай көшеде жүретін қыз. Ал ата-анасы оған енді жақсы тәрбие, ол ата-анасы жақсы тәрбие бермеген. Бермеген. Жоқ, олай емес. Like tree, like fruit дейді ағылшындар. Ағаш қандай болса, жеміс сондай болады дейді. Ағаш қандай болса, жеміс сондай болады. Ол ата-анасы тікелеген әлі. Ал мынандай да сөз бар ғой, баласын ешкім жаман болсын деп тәрбиелемейді дейді ғой мысалы. Жоқ, енді ол былай ғой. Сенің жамандық туралы пікірің надандық болуы мүмкін да? Сен бір жамандықты айыра білуің керек қой. Бізде ата-ана бірінші өзін тәрбиелеу керек. Иә, ата-анасы. Ата-анасы жамандықты екенін білмей тұр ғой. Ол ойлайды мысалы, тәрбие дегенде. Балам не сұраса, соны бере берсем, мен жақсылық жасап отырмын деп ойлайды. Бұл надандық. Керісінше, аясаң аяма дейді қазақ. Аясаң аяма. Міне бұл жанашығандық. Өйткені, бірінші сен ұят деген не нәрсе, тәрбие деген не нәрсе, соны айыра білу керек қой. Мысалы қараңыздар, біз басымызға шляпа киеміз, иә? Шляпа не үшін киеміз? Күн көз түспесін, жаңбыр жаумасын, жел ұрмасын. Иә, дұрыс па? Сәнде бар ішінде. Бірақ басқа кастрюльді киіп алуға болады. Кастрюль. Ол да мысалы жаңбыр өткізбейді, жел өткізбейді. Сонда көп адамдар қазір шляпа деп басында кастрюль киіп жүр да. Неге? Өйткені шляпаның не екенін білмейді. Философия қайдан бастады дейді. TST керексе, TST. Бұл не деген сұрақтан пайда болады дейді. Бұл өзі не деген сұрақтан философия бастады дейді. Сен бірінші айыра білмейсің, тәрбие деген не? Жамандық деген не? Ұят деген не? Мысалы, бір адам бар мысалы, үйінде шықақ ләғы жоқ. Бала шағасы қара шайға қарап отыр, иә? Біреудің барып ауласын тазалауға ұялады. Ұят дейді. Мен сен таза ауланы тазалағанша өлейін дейді. А бала шағасы ашып отыр. Сонда қайсы ұят? Ол миы жетпей тұр. Ол жұмыс істеуде тазалық жұмыс істеуде кір нәрсе жоқ, жұмыстың бәрі адал. Түсіп пе? Еңбектің бәрі адал. Еңбектің бәрі адал. Біреудің әжетханасын тазаласаң да адал. Түсіп пе? Ол адал еңбек. А оған ми жетпей отыр оның. Баяғыда бір жігіт бар бізде. Күшті әңгіме айтайын сіздерге. Біздің ауылда Мұхаммед Қали деген жігіт болды. Сол жігіт неге кетті? Қалаға кетті. Басында не болды жаңағыдай? Төбелесіп, рекет, сондай бірдеңе болып, кейіннен дінге кірді, өзін өзгерді. Ауылға келеді ғой. Ауылына келеді. Ауылға келгенде ағалар жиналып келеді. Мал бағайық дейді ғой. Енді жаңа күш келді. Иә. Сонда жаңағы жігіт айтады дейді.
Эй, биринчи сендерди багы керек деп айтты го. Мал малды бага алмайт деген го. Алар жерешип кетти. Сосын барып шешесине барып жылап барып айтты да алар. Мынау инимиз сүй деп айтып бизге. Сосын айтты. Мал деп тәртін өрске кетеді депті. Шөп жейді, су ішеді, кешке кеп сүт береді, пайда келеді. Сендер тәртін арақ ішесіңдер, кешке дейін. Кешке кеп қатындарын сабайсыңдар, тамақ берді. Сендердің мал артық депті. А? Мақты, сонда арақ іше туралы айтып тұр ғой. Ес, жоқ. Мал деген сөздің өзі сендерге артық депті. Мал малды баға алмайды депті. Бірінші өзіңді бақ. Адам бол, содан кейін мал бағасың. Өзіңді бақ, дұрыс айтасың. Немесе айтады сол кісі, айтады сол жігіт айтады. Мысалы дейді, мен қиымды ойып бер, 5000 теңге берем десем дейді, кемейді. А біреу арқасынан қағып бір жарты берсе, соны жұмыс істеп жүреді дейді. Ақыл жетпейді дейді, өзі ба? Сөздер ме ақыл деген не екен? Ақыл деген не? Бұрын мысалы ақыл деген тек қана қарағылды қақ жарған деген ұғым бар. Қарағылды қақ жару, ақ пен қараны айыру, иә? А кейін заман күрделенген кезде абай айтады, енді ол да аздық етеді. Енді қара ақылды ұзыннан 40-қа бөлетін ақыл керек бізге дейді. А? Лазердің өзі оны істей алмайды. Сонда абай айтады, ақылды қарағылды 40-қа бөлмек. Әр нәрсеге өзіндей баға бермек. Таразы да қазы да өз бойында наданның сүйенгені көппен дүрмек. Біз қазір айырылмаймыз ғой. Тәрбие деген не? Ұят деген не? Ең бір сен айырып ал, тие есті. Я, не ол? Тәрбие деген не өзі? Ұят деген не өзі? Спорт деген не өзі? Сөз бе? Не үшін мен айналысып жатырмын осы спортты? Мақсатым не мен? Сонан кейін барып қана сұрақтың астына қойылғаннан кейін ғана істің мәнісі ашылады. Енді жалпы енді түсінікті деп ойлаймын бәрімізге. Ең бастысы енді біз спортпен айналысудағы мақсатымыз бірінші бағана басында айтылғандай спорт, мадақ, барлығы ол дене үшін керек қой. Иә. Дұрыс қой. Бояу. Мақтан, бояу. Ол біздің жанымызға емес, ол біздің денемізге керек. Денемізге керек. Жанымызға керек яғни. Яғни айтады ғой, бидеде ғой. Мақтан, бояу денеге берген сыйың дейді. Мақтан, егер сен спортпен чемпион болушы ғана айналсаң, онда сен денең үшін айналысқаның. Ол сен мысалы, сенің жаныңа, Құдайдың берген жаныңа мақтан керек емес. Оның азығы мақтан емес, оның азығы шәкірім ұждан дейді. Совесть. Енді сондықтан біз мақсатымызды үлкен қылып қойсақ, онда біздің рухымыз да биік болады. Әлбетте. Яғни біздің мақсатымыз тек қана чемпион болу емес, оның ар жағында елге қызмет ету. Елге қызмет ету. Елдің туын биікке көтеру, елдің намысын қорғау деген мақсат қоюымыз керек. Енді басқа бапкерлер де осы шәкірт тәрбиелеген кезде осындай әрбір шәкірт осындай мақсат қоятын болса, онда ол ертең елге қызмет ететін, жарайды спорт саласында болмаса да, ертең басқа қызметте де болса да осы тәрбиенің бойына сіңірсе, ертең нағыз ерге айналады деп ойлаймын. Және енді бір қысқаша мынандай мәселе, енді осы спорт саласы өздеріңіз білесіздер, енді спортшылар спорт саласы болып жатқаннан кейін енді биыл Токиода олимпиада болды, қазақ елі бірінші рет олимпиадада алтынсыз қалды. Әртүрлі кінәлі, енді әрине бұған енді федерация кінәлі болуы мүмкін, спорт комитеті, енді әртүрлі. Және енді Айгүл Орынбек журналист өзінің бір сөзінде айтты ғой, дін туралы, яғни діннің қатты спортқа кіріп кетуі бұл ұлттық тәрбиенің, жалпы патриоттық тәрбиеден емес, ана дінге жаңағы өзіңіз білесіз ол туралы дамбалдарды алақтап, сақалдарды салақтап, жаңағы солардың кесірінен деген сияқты нәрсе айтылды. Енді бокс федерациясының вице-президенті Бақтияр Артаев, олимпиада чемпионы, ол кісі де енді осындай бір пікірлерден, жалпы Айгүл Орынбекті қолдамаса да енді өзінің ойын, жалпы дінге қатты кіріп кету, яғни сборда жатқан кезде балалар, жалпы енді бір жағынан бүгін мысалға балалармен жинап алдым рухани осындай кездесуде, бірақ бұл балаларда жаңағы күніне екі рет дайындық, жаңағы уақыттар жоқ, дайындықтан дайындық, олай істемесе, еңбек етпесе ертең чемпион болмайды. Сондықтан беріліп жаңағындай жаттығу жасайды. Сондықтан енді дін мен жалпы осы патриоттық сезім жаңағы осы туралы бір өте жақсы. Осы нағыз мұсылмандық деген нәрсе ғой. Иә, мен Түркияда бір жыл оқыдым, Эрчес университетінде дін фәлсафасы мамандығында. Сонда Рамазан Ертүрк деген профессордан сұрадым. Қазір бізде дінге шабуыл жасалып жатыр дедім,
қазақ қоғамында мысалы дін адамды қорқақ қылады деген. Қорқақ қылады. Қазгезі кейбір адамдар айтады, осы ислам діні біздің қазақ бұрын батыр еді, қазір қорқақ қылып жіберді деген әңгіме айтылып отыр ғой, рас қой? Иә, қазақ шауын кер қалып. Иә, сонда айтты, жоқ деді. Бұл Алланы танымаған адамдардың сөзі дейді. Алланы таныған адам ешкімнен қорықпайды дейді. Керісінше ол ең батыр адам, ол Алланы таныған адам дейді. Алланы танымаған адам ол бәрінен қорқады. Ақшадан қорқады, қарсыласынан қорқады. Дүниеден қорқады, бастығынан қорқады. Яғни рухы төмен адам. Иә. Сондан бұл жерде дін бұл жерде кінәлі емес. Дінді тани алмаған сен кінәлісің. Өйткені шәкәрім айтады ғой, шын ақылмен таппаған дін дейді. Шын ақылмен таппаған дін емес ол жындылық дейді. Көп адамдар дінге ақылмен келмеген ғой. Ақылмен келмеген. Ақылмен келмеген. Еліктеп келеді. Иә, мысалы ақылмен келген дін қандай? Мысалы пайғамбарымыз сұраған ғой, нағыз мұсылман кім дегенде нағыз мұсылман дейді, біреуге пайдалы болған адам дейді. А? Егер сен мысалы спортшы ретінде нәпсін тәрбиелеп, мысалы, иә, керемет тәрбиелеп, халқыңа пайдалы болсаң, нағыз мұсылман сенсің. Сен жақсы шаштараз болсаң, жаңа ақша үшін емес, өзіңнің жаның сүйіп сол шаштараз болып, бір адамды қуантып, мысалы, керемет шаш үлгісін, нағыз мұсылман сенсің. Сонда мұсылмандықтың неге деген пайғамбар айтып отыр, ол адамдарға пайдалы адам дейді, сөзі. Өзісін сүйетін. Әлбетте, өзісін сүйетін. Өзісін шебері. Тіпті, кім айтады? Пайғамбарымыз айтады, салауат алейкум. Адал еңбек дейді, ол да ғибадат дейді. Ол да құлшылық яғни. Құлшылық. Егер сен шын, маңдай терін төгіп, адал спортсмен болсаң, мысалы, елің үшін ол да құлшылық. Сонда құлшылық ең бастысы өз еңбегіне адал болу. Адал болу. Ешкімді алдамау. Айтады әлгі, адал дейді, еңбек пен дейді, ұйықтаған адамның дейді, ұйқысының өзі ғибадат дейді. Адал еңбек. Ешкімді алдамай мысалы, адал сауда жасап мысалы, тыныш ұйықтаған адамның ұйқысының өзі ғибадат дейді. Аңғарасыз ба? Сондан бұл жерде жаңағыдай басты мақсат не? Басты мақсат халыққа пайдалы болу. Сол жолда Алла кімді сүйеді? Халқына пайдалы болған адамды сүйеді. Ана машһур айтады, ер жігіт дейді, бірінші отбасына жағады, отбасына жағады, одан айналасына жағады, одан халқына жағады, одан кейін барып қана Аллаға жағады дейді. Бірінші отбасына, отбасына, айналасына, халқына, одан кейін Аллаға жағады. Отбасына жақпай, халқына жақпай, Аллаға жаға алмайды, тікелей Аллаға жол жоқ. Алла айтады ғой, абай айтады ғой, мазлұмға жаның ашып ішің күйсін. Мазлұм деген зұлымдыққа ұшыраған адам, бір қиындыққа ұшыраған адам. Мазлұм дейді, зұлым деген зұлымдық, мазлұм зұлымдыққа ұшыраған адам. Мазлұмға жаның ашып ішің күйсін, харекет қыл, пайдасы көпке тисін. Міне, көрдіңіз бе? Харекет деген не? Көпке пайдасы тиетініз. Әрекет деген не? Жеке басың үшін. Екеуінің арасын ажырата білу керек. Мысалы, ұры әрекет етеді, харекет етпейді. Харекет деген не? Халыққа пайдалы іс. Кез келген спорт па, ғылым ба? Өзіне де халқына да пайдалы па? Еңбек. Жоқ, бірінші халыққа пайдалы болу керек. Халыққа пайдалы болса, саған да пайдалы деген сөз. Өйткені адамның күні адаммен. Адам егер өзі үшін еңбек етсе, онда абай айтады, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың дейді. Ал адамшылықтың қарызы үшін, яғни адамшылықтың қарызы деген не? Біздің әр өміріміздің бір бірімізге қарызы бар, не? Бір бірімізге қызмет етуіміз керек. Сонда адамшылықтың қарызы үшін қызмет етсең, Алланың сүйген құлы боласың дейді. Сонда байта отыр, мазлұмға жаның ашып ішін күйсін, харекет қыл, пайдасы көп кетесін. Көптің қамын әуелден Тәңір ойлаған, мен сүйгенді сүйді деп ең сүйсін дейді. Сонда халықтың қамын ұлтты жаратқан Алла тағала ғой, ол ұлтты сүйіп тұр, қазақты сүйеді Алла тағала. Егер сен қазақты сүйсең, Алла сені сүйеді деп тұр ғой. Өйткені көптің қамын әуелден Тәңір ойлаған дейді. Көптің қамын. Мен сүйгенді сүйді деп ең сүйсін дейді. Сұрақтар бар ма? Бапкерлер, спортшылар, бүгінгі тақырып бойынша. Енді Омар аға, осымен. Жақсы, жақсы. Иә, жақсы. Әр жақсы нәрсенің өлшемі бар деп айтты. Өлшемі насы жарамайды дейді. Дұрыс па? Бұнда өлшемі бар, иә. Дұрыс айтасыз. Енді тағы да бір өзіміздің ағамыз Ақтөбе қаласынан келген құрметті спорт қайраткері, еңбек сіңген жаттықтырушы Әшім аға, өзіңіз енді бүгінгі кеш туралы өз ойыңызды айтып, балаларға бір тілегін, өзіңіздің бір
ағымызды айтсаңыз. Керемет бір отырыс болды. Құмар айдырлайын, арғашанда соңғы уақытта да теледидардан көрепіз. Бір сізді тыңдағандан кейін рух расында да бір күшейе салады. Ал мына бүгін тамаша бір ауа райы болды отырмыз. Егер де естеріңде болса, джиу-джитсу, дзюдоның ең алғашқы принципі осындай күнде басталмай ма? Акаяма, дәрігер, қыдырып жүріп, жаңағы қораған тал, қармен тіресем деп тәкапарланып сынады. Жаңағы гибкая ива дейміз, сол жаңағы еңкейіп баратырып, жаңағы үстінде қарды лақтырады. Керемет. Сол не деп отырмыз, жаңағы енді өздеріңдей 41 жылы бұрын жаңағы ол уақытта каратэ сүйіп, соның негізі дзен буддизммен өзімше көп айналыспақ болды. Енді бір іздену да, енді жаңағы сіздің бастан аяғын айтып отқаныңыз, ата бабамыз қай қайсымызда сопы жолында болған. Бұның бәрі ең ауыр ол нәпісті жеңуді. Дұрыс айтасыз. Жаңағы сіз айтқан, енді әрине жас кезде бір мақсаттар қойылады, қазір жаңағы патриоттық нелерді көп айтып кеттік қой. Иә. Онда елім үшін деп шығады. Мысалы менен біреу сұраса, мен жоқ олай айта алмас едім. Ең бірінші мен өз үшін бастадым да, мысалы сүйіспеншілік бір. Бір сүйіспеншілік болды, ол атақ та керегі жоқ. Күні түні жаңағы әдістерді деп, сосын жаңағы сіз өзіңіз айтқан жаңағы әр нәрсе егер де көп болса, оның құны жоқ. Біздің уақытта каратэ деген аз болған, соны іздеп, іздену салып, әрқашан кітапта да жоқ, сосын оны тіпті жаңағы тыйым салды каратэге, ізденген зат табылады екен. Одан сайын құмартыңыз. Одан құмартың, оның бағасы да нетеді екен. Артады. Жаңағы мындай бір сұрақ, жастар. Ең алғашқы әлем чемпионы кім джиу-джитсуда? Хабар келді екен. Джиу-джитсудың королі ұтып алған. Қазақтан шыққан ба? Ең бұлай болған жағдайда Саракеки Джундафу бала кезімізден оқыдық қой. Сол енді бұл официалдық түрде жаңағы жеңіп қалғаннан кейін шығып айтады. Менің күресім, біздің ұлттық күрес джиу-джитсу әлемдегі ең үздік. Мен шығайын ба, кім менімен шығады? Поддубныйдың намысына тиіп, поддубный шығайын деп жатқан кезде Қажымқан атамыз айтады. Ұстаздың алдында, мен саған оқалап жұмып берейін, оқалап берейін оны. Не көресің ол? Деп шығады ол. Онда оқысаңдар, ең бірі жаңа соққы береді, ағаштың қырымен ұрғандай болды дейді. Десін кешші береді атамызды. Сонда жаңағы өзіміз істеп жүрген треугольник салады атамыздың мойны. Қажымқанға треугольник салады. Айтып үлгереді, артынан Саракеки Джундафу. Мен бәрі заңды істедім дейді де, бір затты білмеппін дейді. Ол жаңағы физикалық күш. Атамыз сонда екі аяқтағы ажыратады ғой. Осын тұрып, кілемнен айналдырып, бір рет соғады, сол жерде ол кісі талады. Содан жаңағы, бірақ сосын жол жүреді, Петербургке келгенде поддубнымен, сонда газет сатушылардан, сонда Харбинде болған зат. Қытайда ғой ғой? Харбинде, Қытайда. Сонда Саракеки Джундафу қайсы болар. Сол себептен әлемге джиу-джитсуды ең бірінші жеңген өзіміздің атамыз қазақ. Тамаша бір өнерлер болды. Жаңағы нәпсі, әрине нәпсі тәрбиелеу, соның ішінде енді екеуі сәйкес келеді. Омар бауырымыздан кейін енді үлкен философиялық не айта алмаймыз да, бірақ жаңағы тренерлер, тәрбиешілер осыдан бастаған абзал дұрыста. Біздер кейбірде результатты қуып кетеміз. Тез-тез керек бізге. Чемпион болсам ғой. Ждағат керек. Оның үшін мына ұстаз мейрамдары келіп отыр. Әрине
елімізге пайда келем деп істеп жана бәрі тамаша айтылып та, сол себептен бәрімізге сәттілік, рухымызды көтеріп, елімізді таныта білейік. Амин. Амин. Рахмет. Енді барлық осындағы шәкірттеріме, бапкерлерге тілерім енді әрқашан рухы биік, ертең ел намысын қорғайтын, көк туымызды биікке көтеретін, осы әлемдік аренада әрқашан көк туымызды биікке көтеріп, әнұранын шырқататын мықты шәкірттеріміз көп болсын. Бәріміз осы чемпион болуды Алла нәсіп етсін бәрімізге. Ең бастысы мына өздеріңіз бүгін енді керемет, мен ойымша енді бір керемет кездесу болды, керемет жақсы ой түйдіңіздер деп ойлаймын. Себебі чемпион болу үшін ол әрине бірінші рух биік болу керек, сондықтан барлықтарыңызға тілерім тек рухтарыңыз биік болсын. Және тағы да бір мәселе, енді біз бүйтіп көп кездесулер өткізгіміз келеді, бірақ балалардың уақыты өте, күнде екі рет жаттығу жасайтын балалар бар. Ашымаға өзіңіз білесіз, үлкен әлем чемпионаттары келе жатыр. Өткенде Жібек мынау Қазақстан Республикасының чемпионы атанып, енді алда бізде Біріккен Араб Әмірлігінде Абу-Даби қаласында әлем чемпионатына барады. Осындағы балалар да әлем чемпионатына барады. Сондықтан жаттығу көп болғаннан кейін мындай рухани кездесулер бізде көп бола бермейді. Сондықтан уақыт бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Қазір енді бір жағын ойладым, енді осындай рухани кездесу болып жатқаннан кейін бір қазақтың домбырасын естейік, бір қазақтың әнін естейік деген бір ниет болған. Сондықтан қазір осында дәстүрлі әнші жігіттер келіп отыр. Бір жақсылап бір қазақтың әнін естісек, одан кейін Омар ағаның кітабы сіздерге осында қатысып отқан барлықтарыңызға сыйлыққа береміз. Бас! Айде! Serke sandı turguyan kandırmağa öngörgen kuladını kus evet kusarda olunca ırgı
Қазір диетологтар деген қаптап кетті ғой шымаға. Иә, мысалы диетологтар бізге жасып береді, нанжы ман дейді. Бірақ енді ұлттық тағам деген нәрсені спортшыларға енгізу керек деп жатыр жаңа. Ұлттық құрамаға ше, өйткені ата-бабасы жаңа қазы жеп өскен, ата-бабасына ет жеп өскенге мысалы шөп шалам берсе, кішкене болмай қалады екен. Өйткені біз енді ата-бабаларымыз ет жеп келгеннен кейін енді оны еттен дейіп тастасам да салмақ қоясың, шөп салам дейді. Бұдан күші кетіп қалады деген сияқты. Сондықтан бұл әр спортшының тарихын қарау керек, ескеру керек. Оны не жейді? Ұлттық, ұлттық қандай тағаммен қоректенді мысалы? Соған қарап, генетикалық келеатқан. Сондай бір ғылыми тұрғыда да мысалы, біз анау дайын тұрған Американың диетологтарын ала салмай, біз қазақтың ұлттық тағамымен спортшыларына бір не жасау керек қой, тамақтандыру. Соны Бақтияр Артаев айтып жатыр. Сондықтан мен де ойлаймын, мысалы, қазақ мықты болу үшін ол қазақтың спортшылары болсын, жалпы осы осындай дәстүрлі ән тыңдайтын болса, терме тыңдайтын болса, осы ата-бабалар рухани биік бола ма деп ойлап жатырмын. Сондықтан ол біреулер еліктейді жаңағы шетелге еліктейді, басқасына еліктейді. Әрине бәрі өнер жақсы, бірақ өзіміздің осы ұлттық өнерді ұмытпауымыз керек деп ойлаймын. Бағана енді біріншісі осы жігіттерге арналады, екіншісі осы әпкелерімізге, қарындастарымызға арналады. Осы Бораш Жеменей деген атамыздың Дауылпаз деген әні бар еді, өзінің ұзатылған қарындасына айтылған. Иә, басқаны сіз қойсыз. Қандай тәсіл махамуды шештіңіз? Жылына екі туат нешік сияқты екі жаққа қарап қалдық.
Немес Мағасовтың жігіттерге өсиет деген бір өсиеттемесі бар еді, оны әншіге жүп болсын деп айту парыз. Адамдарым деген бір жақсы әнді айт. Бүгін ішесі. Махабатсыз дүние дос деген Омар ағаның жақында шыққан кітабы. Өзіңіз бір қысқаша айта кетесіз бе? Кітаптың тақырыбы өткенде көбісіне қызықты. Бұл кітаптың атын Махабатсыз дүние дос деп қойдық. Абай атамыздан алып отырмыз. Абай атамыз айтады, Махабатсыз дүние дос, хайуанға оны қосындар дейді.
Yani adam çın dostun, Allah Ta'ala'nın tavı olmasa dünyaya dost boladı eken. Dünyaya dost adam hayvan sıyaqtı üç nerseni bilmeydi eken. Qaydan kelgen, nege kelgen jäne ölgenden keyin ne bolatın bilmeydi eken. Sonra abay aytat, mahabatsız dünya dost, hayvanğa onu qosıngdar. Qızıqtan özge qalsaң bos, qatınıñ balaң dostın bar. Sondan osı qazirgi kezdegi bolatqan ruhani derttердің барлығы келеңсіздіктер қоғамдағы осы дүние достықтан болып отыр. Яғни дүниені танымағандықтан. Дүние опасыз ғой. Адам дүниеге беріліп, көп адам дүниеге бой алдырған. Бой алдырып отырды адамдар. Баба айтады, көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сияма ойлаңдаршы, өлмейтін артына сөз қалдырған. Сондан шалақынан абайдан да бұрын бұл қазақта орныққан ғой, абай айтады. Шалақын айтады, дүние деген шолақ депті. Жан дүниеге қонақ депті. Ахирет деген бір киім әкетерін солақ депті. Дүние деген осы ешкімнің емес досы. Болар еді досы алмаса егер қосы. Дүниеге қызығамыз несін біліп, азғын қызығына еселеніп. Жалаңаш келіп, жалаңаш қайтамыз ғой. Төрт қары біз мойынға тесіліп. Сонда да біз дүниеге сеніп жүрміз, атағымызға, ақшамызға. Оның бәрі де тең ертең ахиретке барғанда тастап кетеді. Біреуі сенімен бірге ермейді дейді. Сенімен еретін дейді. Ол тек қана дос бос болмайды. Сенімен еретін сенің досың, иманың ғана дейді да. Сонда қазіргі кезде осы дүние достық деген нәрсені ажыратып алуымыз керек. Дүниені таңса, ал дүниені қашан қалай танимыз деген абай айтады, Алланы таныған адам ғана дүниені таниды дейді. Алланы таныған адам дүниені таниды, өзін таныған адам Алланы таниды дейді. Өзіміз танысақ, яғни нәпсімізді танысақ, Алланы танимыз. Алланы таныған адам деген дүниеге, яғни дүниеге дұрыс қарым-қатынас жасау, дүниеге берілмеу, керісінше дүниені игеру мәселесі қазір алдымызда тұр біздің. Соны атын енді қалған ішінен оқып аласыздар. Оқитын кітап па, оқымайтын кітап па? Оқитын кітап. Жоқ, мана айттыңыз ғой бір. Оқымай қойыңыздар. Оқымай қойыңыздар. Онда мына осы бірінші кітапты Әшім ағаға құрметін ұсынайын. Разы болсын. Бұл оқимыз. Рахмет. Жібекке. Жібекке. Арнайы оған. Иә, автографмен. Фон жақсы тұр ғой бәрі. Жақсы. Самат. Самат, Саматқа. Басқа жесің бе? Рахмет сізге. Жақсы. Ясқа. Яс. Елжанға. Елжан. Назеркеге.